Батыс Қазақстан облысында төтенше жағдай жарияланды. Өңірдің Сырым, Теректі, Қаратөбе, Бөрлі аудандарындағы үйлерді жаппай су басып, халық қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. 4000 адам эвакуацияланған, оның тең жартысы балалар. Облыс әкімдігінің ақпаратына сәйкес Ресейден бастау алатын өңірдегі 5 трансшекаралық өзеннің су деңгейі көтерілген салдарынан Қараөзен, Сарыөзеннің де су деңгейі ұлғаюда. Қазталов және Жангелдин аудандарының су басу қаупі бар, аймақта алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр.